Студенттер арасында футзалдан әлем чемпионатының ашылу салтанаты дәл осы Алматы арена көп салалы мұз сарайында өтеді. Алғашқы жарысты да осы кешенде тамашалауға болады. Ең бірінші Қазақстан және Чехия елінің ерлер құрамасы сайысқа түседі. Мұз сарайы соңғы дайындықтарын пысықтауда. Мамандар жарықты тексеріп, паркетті қойып жатыр. Сонымен қатар Халық арена спорт кешенде де жарыс болады. Біздің тарихымызда, ТМД елдерінің тарихымызда алғашқы рет болады. Бұл өте дәрежелі, өте күрделі чемпионат деп айтуға болады. Себебі FIFA, әлемдік футбол ассоциациясы бұл чемпионатты рейтинг бойынша саналады. Сондықтан барлық құрама командалар ең үздік ойындарды көрсетуге тырысады. Бұл дүбірлі дода біздің елде ғана емес, жалпы ТМД аумағында тұңғыш рет өткелі отыр. Байрақты бәсекеге 17 елдің студенттер құрамасы қатысады. Оның ішінде Аргентина, Чехия, Португалия және Германия сынды мықты командалар бар. Ерлер сайысында Қазақстан Б тобында өнер көрсетеді. Қыздар да осы топта сайысады. Бозбалаларда топтық турнирдегі қарсыластар Чехия, Беларусь және Жаңа Зеландия құрамалары. Ал біздің бұрынғылар Португалия, Франция және Жаңа Зеландияның спортшыларымен ойнайды. Қазіргі командалардың бәрі өте үлкен дәрежелі ойыншылар. Каждый мемлекеттерінде өздерінде үлкен чемпионаттар өтеді. Сояқтан іріктеулер өтеді. Өзіміздегі сияқты. Қазіргі бірінші біздің группамызда командалар Чехия, Белоруссия, Новая Зеландия дейтін мемлекеттен келеді. Біздің ойыншылар өзі бәрі жас балдар. 23 пен 19-дың арасындағы. Бәрі енді шығыватқан, енді көрініватқан. Дүбірлі дода ұйымдастырушылары Германия, Канада, Қытай спортшыларын әуежайдан күтіп алды. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған айық топшылар Алматыда бір апта бойы кіл мықтыдан кім мықтыны анықтайды. Финал 26 тамыз күні Алматы арена кешенінде жоспарланған. Перизат Көмекбайқызы, Рашидин Якупов, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.